Міне, қадірлі айта қойшы. Қымбатты көрермендер, бүгінгі бағдарламамыздың жалпы тақырыбы ертеңгі үлкен мереке валюта күніне арналып жатыр. Теңгеміздің төл мерекесі деп отырмыз ғой, сондықтан теңге тәуелсіздігіміздің тірегі деп алдық бүгінгі тақырыбымызды. Жалпы сіз өзіңіз теңгенің болашағына сенесіз бе? Қалай көресіз? Міне осы сауалды біз сіздерге жолдаған болатынбыз. 222-333 номері. Ал студиямызда тағы бір қонағымыз бар. Ендеше таныс болыңыздар. Қуатбаева Маркон Айнашқызы, Қазақстан Республикасының ұлттық банкі Ақтөбе филиалының бөлім басшысы. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Келе жатқан мерекеңіз құтты болсын. Рахмет, бірге болсын. Иә, көрерменнің есіне салып кеткен жөн шығар. 1993 жыл жалпы 15-ші қараша біздің төл теңгеміз, яғни валютамыздың теңгеміздің айналымға түскен күні. Енді теңге 93-де жылы түсті. Жалпы қазіргі кезде теңгенің енді 93-тен бастап 2016-ға дейін біраз қиындықтар болды. Түсті көтерілді, тағы бірдеңе түрлі-түрлі жағдайлар болды. Жалпы қазіргі кезде теңгенің айналымы қандай осы ішкі айналымда? Енді қазіргі таңда теңгенің ішкі айналымдағы маңызы зор деп айтамыз, өйткені біздің ішкі айналымда Қазақстан шегінде Қазақстанның өз валютасы ғана жүргізіледі. Және де біздің заңды және жеке тұлғалар заңға сәйкес өз операцияларын Қазақстан шегінде тек ұлттық валютамен жүргізуге тиісті, және банкте ашқан шоттар арқылы. Ал енді бізде мына сыртқы қызметпен айналысатын мекемелер бар ғой, бейрезиденттермен шартқа отыратын. Егер олар бейрезиденттермен шарт жасасқан жағдайда шартта көрсетілген валюта шегінде конвертация жасау арқылы банкте ашылған шот арқылы төлемдер жасайды. Жалпы алдағы уақыттары теңге мүлдем құндысынданып кетуі мүмкін деген болжамдар айтылады. Жалпы осы болжамдарға қандай жауап айтар едіңіз? Енді бүгінгі таңда баршаңызға белгілі ғой, 2015 жылғы тамыз айынан бастап Қазақстан еркін өзгермелі айырбастау бағамы режиміне өттік. Сол режимге байланысты және мына ақша кредит саясатына байланысты ол мына биржадағы сұраныс пен ұсынысқа байланысты болып келеді, және де ішкі және сыртқы факторларға байланысты болып келеді. Және бір айта кететін жайт, осы теңгенің басқа валютаға қатысты бағамына әсер ету үшін ұлттық банк туралы заңға сәйкес валюталық интервенция жасап отырады. Ол дегеніміз шетел валютасын сату немесе сатып алу арқылы ұлттық валютамызға әсер етуі. Енді соңғы деректердің, ұлттық банктің соңғы деректеріне сүйенетін болсақ, біздің төрағамыздың өзі де айтып кетті, 42-қазан айларында біздің осы биржаға қатысуымыз 0-ге дейін жеткен екен, яғни болған жоқ деген сөз. Жалпы қазіргі кезде менде бағдарлама басында да айтып кеткен болатын, WhatsApp желісінде, жалпы әлеуметтік желілерде доллар мүлдем ертең алып тасталынады біздің айналымнан. Долларларыңыз болса, қазірден бастап сатып жіберіңіз деген бір адамның, ашып қалғанда адамның көңілінен бір үрей тудыратын нәрсе хабарламалар келді, ақпараттар бар. Сол ақпараттар қаншалықты? Рас. Жоқ, енді біз Қазақстан мемлекеті де, Қазақстан мемлекеті болғаннан кейін біздің осы тәуелсіздігіміздің бір нысаны теңге деп білеміз ғой. Әрбір тәуелсіз елдің өзінің ұлттық валютасы бар. Тәуелсіздік болған жерде ұлттық валюта болу заңдылық. Сондықтан біздер доллар жойылып кетеді екен деп көңіл күйімізді түсірмеуіміз керек. Біздің керісінше біз өзіміздің ұлттық валютамыздың мәртебесін көтеру, соны нығайту жолында енді үкімет пен ұлттық банк жұмыс жүргізіп жатыр ғой. Мен солай айтар едім. Бізде қазір бұрынғыдай емес, 90-шы жылдардың аяғында емес, 2000-шы жылдардың басындағыдай емес, қазір халық аз да болса сауаттанып, бәзіреулер теңгемен, бәзіреулер долларымен, евромен сақтайды ақшаларын. Енді осы алдағы уақыттар жаңа жылдан кейін көбіне өзгерісі болады ғой. Осы евромен немесе долларымен, теңгемен сақтап отқан сіздердің, мысалы, салымшыларыңыз бар, басқалар бар. Біздің көрермендеріміз де болуы мүмкін, осы сізде көріп отырған. Соларға қандай болжам айтар едіңіз? Болжамы қандай? Мысалы, доллар қайттан орнына келеді дейді, жоқ болмаса теңге құлдырайды дейді,
сақтап отырған... Болашақта жеңіліп қалмау үшін не істеу керек деген? Жеңіліп қалмау үшін. Қандай валютада сақтау керек? Қандай валютада? Енді осы сұрақтардың бәрі бұрыннан да қойылып келе жатқан ғой. Жыл басында есіңізде болса, біздің төрағамыз келгенде де бұл сұрақ қойылған болатын. Қандай валютада сақтауға кеңес бересіңіз деп. Жалпы халыққа мен айтар едім, енді ол депозитке салынатын ақша, ол күнделікті жұмсайтын қаражатынан бос ақшаларды әркім депозитке салып, үстіне бір үстеме ақы пайыз көрейін деп салады ғой. Сондықтан сіз ол қандай мақсатқа жинап отырсыңыз? Шетелге барасыз ба? Шетелге төлем жасайсыз ба? Балаңыздың шетелде оқуын төлейсіз ба? Онда сіз ұлттық басқа шетел валютасында сақтауға болады. Егер осы Қазақстан шеңберінде жұмсайтын болсаңыз, онда өзіміздің теңгемен. Сондықтан мен айтар едім, қандай мақсатқа сіз жинақтап жатырсыңыз, сондай мақсатқа қарай сай өзіңіздің көңіліңіз, мырза көңіліңіз біледі, енді қай валютада сақтайсыңыз. Жалпы енді қазір бізде айналымда тиын жоқ, иә, бірақ кейбір мәліметтерге сүйенсек, дүкен сөрелерінде, мысалы азық-түлік сататын дүкен сөрелерінде граммда бөлшенген, мысалы 199 теңге 96 тиын деген сияқты бағаларды көреді екен кейбір көрермендеріміз. Не осы туралы айтып жіберсеңіз, оны қалай түсінуге болады? Кейбір көрермендер емес, енді жалпы мен айтар едім, затқа бір белгілі мөлшерде баға қойылады ғой. Мысалы бір келі заттың бағасы 360 теңге тұрады дейік, да? 360 теңге тиыны жоқ. Енді оны бөлшектеп граммдап сатып алған кезде оның тиынның шығуы заңдылық. Тиынның шығуы заңдылық. Енді осы жерде айта кететін бір жайт бар. 2001 жылғы ақпандағы біздің Қазақстан Республикасы президентінің жарлығы бар. Мына бюджеттегі әлеуметтік есептелінетін сомалардың барлығын тиынына қарамастан 1 теңгеге дейін дөңгелектеу. Және сонымен қатар мына қолма-қол ақшамен жұмыс жасаған кезде төлемдер кезінде теңгенің дөңгелектеу, арифметикалық дөңгелектеу әдісі белгіленген. Ол мысалы 50 тиын болатын болса, 0-ге қарай дөңгелектенеді. 50 тиыннан жоғары болса, 1 теңге болып дөңгелектенеді. Өйткені бүгінгі таңда бізде айналымда жүріп отырған ұлттық валютамыз теңге, оның ең кіші номиналы 1 теңге болып келеді. Жалпы енді бұны сұрақты неге қойып отырмын? Айналымға тиын шығып кетпей ме деген сияқты мәселем мазалайды кейбір жандарды. Енді ол тиын болады ма болмайды ма дегенге сіз бен біз оған болжам жасаудың қажеті жоқ. Өйткені ұлттық банктің заңына сәйкес теңгені айырбастауға біздің президентіміз ғана құқылы. Соның қолдану тәртібін, талаптарын, шарттарын, мерзімін сол кісі белгілейді. Осы несие бергенде доллардың пайызы төмен, теңгемен керісінше жоғары болады. Бұл неліктен? Енді банк операцияларын өзіңіз күнделікті көріп отырсыңыз ғой. Банктың өзінің жеке қоры болады, резервті қоры болады. Сондықтан одан басқа, мысалы, депозиттік салымдарды тарту арқылы, енді депозитке түскен ақша ол банкте тұрмайды ғой. Сіз бүгін депозит салсаңыз, ертең біреу кредит алып отыр деген сөз, да? Енді бүгінгі таңда қарасаңыз, теңгелік депозиттердің пайызы жоғары, шетелдегі депозиттердің пайызы төмен. Енді ол банкке қойылатын талаптар бар. Сол талаптарды банк сақтай отырып, ол төмен пайызбен депозит қабылдап тұрып, жоғары пайызбенен кредит бере алмайды. Оның банктерге қоятын өзінің арасындағы талаптар бар, нормативтік. Жалпы енді дағдарыс кезінде доллармен несие алған жандар дағдарыс кезінде жаңа доллардың өсіп кетуіне байланысты біраз қиындықтарға шалдықты, өйткені енді ақшасы көбейіп кетті, қайтаратын ақшаны. Сондықтан осы жағдайларға қатысты оларға мемлекеттен қандай көмек болып жатыр? Енді мемлекет тарапынан білесіздер, былтырдан бастап қайта қаржыландыру бағдарламасы, ипотекалық тұрғын үй қарыздары бойынша қайта қаржыландыру бағдарламасы жүзеге асырылып жатыр. Оған республика бойынша 130 миллиард теңге бөлінген болатын. Соның ішінде енді бүгінгі таңда біздің облыстағы банктерге 1400-ден астам өтініш келіп түскен. Соның 1100 өтініші қаралып, статистикалық деректер бойынша 968 өтініш бойынша қайта қаржыландырылды. Енді сол бағдарламада өзінің талаптары бар белгіленген. Ол жалғыз баспана болу керек деген сияқты. Оның бере жақ сомасы бір көлемнен ауыспау керек деген сияқты сондай талаптары бар. Сол талаптарға сәйкес келген адамдарды сол бағдарлама арқылы қазір қайта қаржыландырып жатыр 3%-бенен. Енді ол бағдарламаға сәйкес келмейтін адамдарға банктердің өзінен ұсынатын қайта қаржыландыру бағдарламалары бар.
ол бойынша да біздерге көптеген арыз шағымдар түседі, оны әрине қарап отырады және мына әкімшіліктің жанынан қайта құрылған комиссия бар, осы бойынша осы сұрақтарды қарайтын. Сіздерде тұрғын үй құрылыс банкінің салымшылары үшін қосымша қандай жеңілдіктер қарастырылған? Қарастырылып жатыр қазіргі уақытта. Енді оны тұрғын үйдің өзінің жауап бермесе, менің құқығыма кірмейді, сондықтан енді. Әйелім ретінде сұрақ қояйын, иә. Өзіңіз банк қызметкерісіз, ақшаның қалай болатынын, қалай жұмсалатынын барлығын білесіз. Енді қазіргі кезде, былайша айтқанда, тақырға отырып қалмаудың, гүлденудің, отбасының гүлденуінің осы сыры неде сіз үшін? Ақшаға байланысты. Мысалы, қазір айтады, біреулер деп үнемшілдік дейді, иә? Мысалы, сіздің ойыңызша. Жоқ, үнемшілдік әрине бар жерде де керек деп ойлаймын. Сондықтан екінші жағынан енді әркім көрпесіне қарай көсіл дейді ғой қазақта. Сіз өзіңіздің мүмкіншілігіңіз бар ма? Жұмсауыңызға болады. Мүмкіншілігіңіз жоқ па? Енді бүгінгі айлығына алған айлығыңызды бір дүниеге қызығып жұмсауға болмайды. Жұрттар кейде мен таңғалам, мен осы неше жыл 23 жыл банкте қызмет етіп келе жатырмын, бірақ кредитке жақындауды өзім жаным жек көреді. Өйткені менің өзім мүмкіншілігім болса, сол жоғары процентпен, пайызбен кредиттер алу деген сияқты. Кейде жұрттар не дейін, бір-бірінен қалыспаушы үшін техника болсын, телевизор болсын, кредитке алып жатады. Ол кредит алғанда жақсы ғой, саған сізге бос беріп отырған ақша сияқты, бірақ сіз өзіңіздің мүмкіншілігіңізді, өзіңіздің риск дейді ғой, тәуекеліңізді есептеу керексіңіз. Мен осы айда мысалы баламның ақшасын, оқуының ақшасын төлеуім керекпін де, бәрі төлеулі тұрды ғой. Осы айда бір не әйел адам болғаннан кейін енді ер адамның тапқан табысын аласыңыз, оны бөлшектеп, бөліп, жан-жақтап, саралап отырып жүзеге асыру керек. Жалпы шетелде мысалы несиеге үй алады, иә? Ол бір жағынан тиімді дейді, өйткені сіз әйтеуір ақшаңызды бостан бос жоймайсыз, ол үй әйтеуір түбі сізге келеді деп, иә? Бірақ қазір шыны керек өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, тұрмыстық техниканы да несиеге аламыз, киімді де несиеге аламыз, мысалы ішік тондарды. Тіпті шыны керек құлағымызға тағатын сырғанды несиеге алып жатты. Жалпы қазіргі кезде біздің өмірімізге несие қаншалықты еніп кеткен? Енді күнделікті өмір болғаннан кейін әркімнің қажеттілігіне қарай ол дүниеде керек нәрселер ғой. Оның жақтары да бар. Зиянды деп ойламайсыз ба? Енді зиянды деп әр нәрседен қайта өзімізді шектей беретін болсақ, онда біздің мемлекет дамымайды. Біз әр қарай даму үшін, мысалы, басқа жетілген елдердің қатарынан қалмау үшін біздер жаңалықты енгізіп, сол жаңалыққа жаңа көзқараспен қарап, сол жаңалықты түсіне біліп, привайтты екен біз. Мысалы, да, жүргізіп отырған саясатқа, жүргізіп отырған жұмыстарының барлығына, деректі ақпараттарға сүйене отырып, мысалы, әркім өзіне қолайлы жағдай жасайды. Бұл қазіргі заман талабынан қалып қоюға болмайды ғой. Заманға сай жүру керек, иә? Заманға сай жүру керек. Рахмет сізге. Жалпы енді келе жатқан мерек келіп қалды ғой, ендеше сізді шын жүректен құттықтаймыз. Еңбегіңіздің жемісін көріңіз. Әр қашанда осындай жақсы көңіл күйде гүлдей құлпырып жүре беріңіз. Рахмет. Ең әуелі қазақ байысын дейміз ғой. Шынымен де теңгеміз құлдырамасын. Мерекелеріңізбен. Қымбатты көрермендер, біз одан әрі жалғастырамыз. Бағдарламамыздың соңғы бөлімі әлі алда. Қайта жүздесетін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар.